Кеңсе қызметкерлері үшін мынадай көрініс жақсы таныс. Қағаз шығарып, тиісті құжаттарға қол қойып, керексіз қағаздарды қоқысқа тастаймыз. Көбіміз шынымен де керек емес қағаздарды неге қоқыс жәшігіне салып, олардың арыламыз. Бірақ та бұл қағаздарды жинап, тапсырып, ақша табуға болады. Қалай дейсіз ғой? Ұялы телефоныңызға Eco City қосымшасын енгізіп алып, өзіңіздің қалаңызды таңдайсыз, біздікі Астана, және де мұндағы тізімге баса назар аударасыз. Тізімде Астана қаласында орналасқан барлық серіктестіктердің мекенжайлары көрсетіліп тұр. Мәселен, біз дәл қазір осы қағаздардың барлығын ағайындар кезет деп аталатын серіктестіктің мекенжайына барып тапсырамыз, есесіне ақша табамыз. Есесіне ауаның ластанбауына септігіңізді тигізесіз. Есептеп көріңізші. Қайта өңдеуге тапсырылған 1 тонна қағаз 10 ағаштың өмірін сақтап қалады. Ал біз қосымшада көрсетілген мекенжайға жиналып қалған қағаздарымызды тапсыруға келдік. Ең алдымен салмағын анықтауға жет. Бес келі үшін біз... Бір келісі сонында қанша? 25 тенгеден. 5 келі үшін 125 тенге аламыз. Таңшолпан бағдармасы. Ақ қағаза келуатыр 5 килограмм. Получила қол қоям бұлай. Печат қоям. Приняла. Біреу бізге қала, біреу қасы қалады. Қасығына менің бойынша ақшаны салып алуға болады. Біз 10 жыл көлемінде шикізат өндірумен айналысамыз. Бөтелке, пластмас, қағаз қалдықтарын қабылдап, алматылық әріптестерімізге жібереміз. Содан кейін олар қайта өңдеу процесін іске асырып, жаңа өнім шығарады. Жалпы бір күнде 30 тоннадан артық қағаз қалдықтарын жинаймыз. Бұл өте үлкен көрсеткіш. Келіп тұрған машинаның салмағы 3 тонна 405 келі. Соның ішінде таза машинаның өзінің салмағы бар, е? 2 тонна 550. Сонда? 855 килограмм кетті. 855 килограмм. Картон. Картон. Оны 25-ке көбейткенде. Неке, мынандай ақша шығады, е? 1375. Мұндағы жиналған картон қағазды түрлі жапсырмалардан сұрыптап, қысым арқылы жинақтайды. Ал ақ қағаздың жөні бөлек. Мынадай тұтас А4 қағаз, мінекей, бұлай ұсақталып қайтадан өңделеді. Ал бұдан кейін барып, дәретхана қағазымен қағаз майлықтар жасалады екен. Қазіргі таңда арнайы қағаз жинайтын жәшік орнату көптеген компанияда кеңінен тараған. Егер салмағы 500 келеден асса, серіктестік өкілдері өздері келіп қабылдап алады. Бір келі үшін 15 тенгеден 30 тенгеге дейін төлейді. Осылайша сіз де экологияның сақталуына үлес қосасыз, әрі пайда табасыз.